бірінші қазанда тұмауға қарсы вакциналау басталады денсаулық сақтау вице министрі айжан исмағамбетованың айтуынша екі миллионнан астам екпе дозасы сатып алынды олардың құрамында осы жылғы штамдар бар және бұл вакциналар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамдарына негізделген сонымен қатар мамандар өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда соңғы екі айда тұмау мен жіті респираторлық вирустық инфекция жұқтырғандар саны жиырма пайызға өскенін айтты науқастардың дені астана алматы және шымкент сияқты мегаполис тұрғындары 1 октября мы начнем вакцинация бірінші қазанда біз вакциналауды бастаймыз алдымен медицина қызметкерлері созылмалы аурулары бар азаматтар медициналық әлеуметтік мекемелердегі адамдар мен созылмалы аурулары бар балалар егілет. орта есеппен екі жарым миллион адам екпе алады бұл халықтың 12 проценті